Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 9-шы дәрісіміздің тақырыбы цифрлық білім беру ресурстарын жасауға қойылатын талаптар деп аталады. Яғни бұл сабақта біз цифрлық білім беру ресурстарына қойылатын жалпы талаптармен танысамыз, жасау әдістерін меңгереміз және келесі сұрақтарды қарастырамыз. Бұл әдістемелік талаптар, техникалық, технологиялық талаптар. Жалпы сапалы цифрлық білім ресурсы дегеніміз не? Барлық білім берудің электрондық басылымдары мен ресурстары сапалы болу керек деп айтамыз. Бұл барлығына да мәлім зат. Оған қарамастан, міндетті түрде жіктелуді қажет етеді. Сапалы деп тану үшін біз білім беруді ақпараттандыру құралдарын қандай талапқа сәйкес жасауымыз қажет, соны анықтаймыз. Яғни, ондай талаптарды анықтау үшін басты нақты білім беру деп қолданатын электрондық басылымдар, ресурстардың сапа деңгейін анықтау, және сарапшылардың қатарындағы оқушылардың мәселесін айтарлықтай жеңілдететіні бізге мәлім. Электронды оқыту құралдарын пайдалану кезінде оқытудың жүйелі кезектілігін қамтамасыз ету үшін оқушылар пәндік салада білімдерінің белгілі жүйесін кезек түрде игеру қажеттігін қамтамасыз етуіміз керек, яғни логикалық негізделген түрде қалыптасуын қамтамасыз етуді білдіреді. Осы жерде көбіне біз айтамыз эргономикалық талап деп. Эргономикалық талап дегеніміз не? Ол жаңа білім алушының несін меңгеруіміз керек, жас ерекшеліктерін меңгеріп соған сәйкес дайындау. Білім беру қызметінде электронды оқу басылымдарын жобалау мен жасау кезінде ақпаратты бағдарламалық платформаның әртүрлі конфигурацияларын қамтамасыз етуіміз қажет. Оған операциялық жүйелердің түрлері, браузер түрі мен типі, байланыс каналы, видео жүйесі, компьютердің өнімділігі, перифериялық жабдықтар, жүйелік компоненттердің болуы, әсіресе драйверлер, браузер функциясының кеңейту құралдары мен анықталады. Яғни кез келген жаңағы цифрлық білім беру ресурсын жүктеген кезде, ол компьютерде болсын, ол ноутбукта болсын, ол планшетте болсын ашылуы керек. Біз оны оқу үрдісінде қолданатындай дәрежеде болуымыз керек. Яғни бізде дайындалған цифрлық білім ресурсының өзінің талабы болады. Мысалы, оқу құралы, қандай операциялық жүйе, қандай браузер, әлде кез келген жерден ашылады ма? Видео жүйесі, видео картасы қандай болу керек, перифериялық құрылғылар қандай болу керек деген талаптарды меңгеру. Ол үшін оқу материалын жүйелі түрде және құрастырылған түрде ұсыну, зерттеліп отырған материалдың пәнаралық байланысын анықтап алуымыз керек. Дидактикалық негізделген кезектілігі, оқыту логикасын анықтау, неден кейін нені беру. Мысалдар, мазмұндар, тәжірибелік сипаттағы тапсырмаларды анықтап алу, таңдау және осыған байланысты қамтамасыз ету қажет. Осы жерде көп тоқталатын зат бақылайтын өлшейтін электронды оқыту құралдары. Оның мазмұнды және функционалдық анықтығын қамтамасыз ету талабы. Яғни, пайдалану кезінде сенімділікті қамтамасыз ету талабы. Оқыту құралын пайдалана отырып, оқу материалын игеру кезінде өлшеу ықтималдылығы ретінде анықталады. Мысалы, бақылайтын өлшейтін электронды оқыту құралдары оқушы болсын, студент болсын, білім алушы болсын қолдана отырған кезде емін еркін оны қолдана білуі. Бізде, мысалы, тест тапсырмаларын пайдаланған кезде ашық, жабық формаларын, түрлерін қолданамыз. Үйретуші алдын ала дайындық кезінде жауабында бізде дұрыс, дұрыс емес деп көрсетіп қоюға болады, немесе қорытынды аяғында бір шығаруға болады. Қай сұрақтарға білім алушы дұрыс жауап берді, қай сұрақтарға білім алушы дұрыс жауап берген жоқ. Мынарда қарап отырсаңыз, мысалы, аралық, бірінші, екінші аралық және тест тапсырмалар, қорытынды бақылау тапсырмалары беріліп отыр. Гөлі бастамас бұрын алғы сөз, кіріспе сөз болады. Осы жерде толық ережемен білім алушы танысып алғаннан кейін ғана бақылау тапсырмаларына өте алады. Келесі,
Электронды оқыту құралдарын жасау мен пайдалану кезінде электронды оқыту құралдарына дағдыланудың үш деңгейін ажырата білуіміз керек. Бірінші деңгей ол оқушы өзіне лайықты материалды оқу темпін таңдау мүмкіндігі. Екінші деңгей оқушы жағдайының диагностикасын ұйғарады. Оның қорытындылары негізінде оқыту мазмұны мен әдістемесі ұсынылады. Үшінші деңгей ашық тәсілге негізделеді. Көбіне оқытудың интербелсенділік талабы, яғни оқу үдерісінде оқушының электронды оқыту құралдарын екі тарапты өзара жұмыс жасай алуын білдіреді, яғни кері байланысты ұйымдастыру, бақылауды жүзеге асырады, иә, әрекетін реттейді, анықтамалық сол жерде қажетті уақытта анықтамалық көмек алу мүмкіндігі, тұрақты қол жеткізу жүзеге асырылады. Сіздер қарап отырсаңыз, мысалы, әсіресе тестте мына интерактивтілік, интербелсенділігі қамтылы талабы, себебі оқушы, білім алушы жауап бере отырып, иә, жоқ, дұрыс жауабын көрсетіп қоюға болады, келесі тест сұрағына өте алады, яғни диалог ретінде компьютер мен білім алушының арасында байланыс ұйымдастырылады. Оң жақ қапталыңызда сіздерге глоссарий беріліп тұр. Онда да өзара іздеу мүмкіндігі бар, ритмен шығаруға болады, қажетті ақпаратты шығару мүмкіндігі қамтылған. Оқытушы және оқушы үштігі деп тұр, арасында электронды оқыту құрал кері байланысты екі негізгі түрге бөлуге болады. Бұл жерде сыртқы және ішкі. Ішкі кері байланыс электронды оқыту құралдарының оқытушыға ол жаттығуларды орындау кезінде істеріне жауап ретінде түсетін ақпаратты білдіреді. Ал сыртқы кері байланыс ақпаратты компьютер техникасы ақпараттандыру құралдарын пайдалана отырып оқытуды жүргізетін оқытушыға түседі. Онымен оқушының әрекетін электронды құралдарының жұмыс жасау режимін реттеу үшін пайдаланады. Естеріңізде болса, мысалы, қазір қашықтан оқыту формасында да, дәстүрлі оқыту формасында да бізде компьютерлік класстар локальды желіменен қамтылған, иә. Оқытушы өзінің компьютерінде отырып, әр оқушының, әр студенттің жұмыс жасауын қадағалап, дер кезінде көмек бере алады, сілтеме жасай алады, қорытынды жасау мүмкіндігі бар. Өзінің компьютерінде кез келген оқушының, студенттің компьютерінде жасалып жатырған жұмысты өзінен басқарып қарап, басқаға да көрсету мүмкіндігі қамтылған. Жалпы электрондық оқуға қойылатын талаптарға тоқталатын болсақ, жалпы талап, құрамына қойылатын талап, функциясына қойылатын талап, мазмұнына қойылатын талап, элементтеріне қойылатын талап, кері байланысқа қойылатын талап, и соңғысы рәсімдеуге қойылатын талап болып бөлінеді. Бұл сұрақтарға біз нақты практикалық сабақта да келесі дәрісімізде де тоқталамыз. Сонымен қатар құрамына қойылатын талапта титул, тақырыптама, контент, утилит, көмекші деп бөлеміз. Біз бірінші практикалық сабақта электронды курсты жобалаған болатынбыз. Сонда осы талап негізінде біз жасап жатырған электрондық курсымызды жобаладық. Дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Және осы аптада студентті өзіндік жұмыс сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.